Ей, сауытты Шарболаттай жанып алдық, мектептің ақындарын танып алдық. Тарих бірлестігі бізге ұсынған челленджіні ендеше қабыл алдық. Өткеннің жүгін артар тарих, осы айтыс бізге бүгін шабыт берген. Тарихтан айтар болсақ, Алашымның алгебрасын Қаныштар жазып берген. Ақының болмасақ та қарагері, бізге де бір қазағым саналы ері. Математиктар өмірде болмаса егер, көп адам есеп ұқпай қалар еді. Біз есеп шығарған сайын қуанамыз, арнаудан бағымызды санағамыз. Сіздер айтқан тарихтың даталарын алдымен біз есептеп шығарғанбыз. Айтыстан біз қалайша ұтыламыз, айтқан сайын осылай ысыламыз. Ендеше челленджінің ақ кептерін ағылшын бірлестігіне ұсынамыз. Осылайша челленджіні ағылшын бірлестігіне ұсынамыз.